үйлену оңай, үй болу қиын дейді қазақ. Неге? Себебі отбасылық өмір басталғаннан кейін түсіністік, сыйластық деген ұғым шетке сырғып кетеме деп ойлаймын. Мүмкін басқа да себептері бар шығар. Армысыздар, отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы бағдарламасы эфирде. Бүгінгі тақырып еркек бас, әйел мойын деп аталады. Тақырыпқа байланысты ой-пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар, байланыс нөмірлеріміз экранда жазулы тұр. Ал мен өздеріңізді бағдарламаның бүгінгі меймандарымен таныстыра өтейін, Жұмабала Балақаранова. Ардагер ұстаз Қазақстан Республикасының білім беру ісінің үздігі. 40 жыл саналы өмірін бала тәрбиесіне арнаған. Ұстанымы ер азамат, ел айбыны, ел тұғыры, отбасының тірегі. Келесі қонағымыз Кенжеке Яғжолова, актриса әрі әнші. Ұстанымы ер адам табыскер болуы керек. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді Жұмабала апа, бүгінгі тақырыбымыз еркек бас, әйел мойын деп аталады. Жалпы осы сөз дұрыс айтылған ба? Меніңше бұл фраза, бұл сөз дұрыс айтылмаған. Бұл жаңағы шетелдіктердің шығарғанынан тікелей аударып алып, еріктеп біздің өзіміздің шығарып алған дүниеміз. Жалпы логикалық жағынан ойлап қарайтын болсақ та, еркек бас, әйел мойын дегенде ар жағында мойын қайда бұрса, бас сонда бұрылады деген тұр ғой. Ол олай емес. Негізінен адамның ойлайтын негізгі барлық істің басшысы не? Мый. Мый ойлайды, сосын кейін барып бас бұрылады. Бас бұрылғаннан кейін мойын амалсыз бұрылады. Сондықтан бұл жерде мойын бұрған жаққа бас бұрылады деген пікірмен мен келіспеймін. Қайда жүрсек те, қай жерде болмасын, қай ортада болмасын, қандай жағдайда қазақтың ежелден айтып кеткен сөзі бар. Алтын басты әйелден бақа басты еркек артық дейді. Сондықтан ер азаматтың алатын орны қоғамда болсын, ел ішінде болсын, үйде, отбасында болсын, ол бәрібір ерекше. Ер адамсыз еш жерде меніңше еш шаруа істелінбейді. Тіпті іштен кестемеген күннің өзінде ер азаматтың сол отбасында болуы, дастарханның басында отыруы, көзменен жаңағы бала шағаның істеп жатқан іс-әрекеттерінің бәрін бақылауы, тіпті әйел адамның өзінің іс-әрекетін бақылауы бұл барлық дүниені бір қалыпқа салып, бір жерге жинақтап отыратын нәрсе деп ойлаймын. Сөйткені еркектің ролі қоғамда ежелден өте зор. Рахмет, Жұмабала апа. Ал енді тақырыбымызға байланысты Кенжеке апай, өзіңізге қойсам, жалпы еркек бас, әйел мойын деп дұрыс айтылған ба? Енді бұл былай қарағанда ойлай мен өзім пікірім, бұл бітпейтін әңгіме сияқты. Бітпейтін дау. Иә, бітпейтін дау. Қаншама адам болса, соншама пікір бар. Жаңағы Жұмабала апамыздың айтқаны енді әрине бұл кісінің көргені бар, түйгені бар, жасағаны бар. Сондықтан да бұл кісілердің пікірінен асып кете алмаймыз, бірақ десек те әр адамның өзінің жеке пікірі болады, көзқарасы болады. Сол жағынан қараған кезде біздің қазақтың өзің тәрбиесі берген қалай алдың, отбасында тәрбиені сол ары қарай жалғасын табады. Ұяда не көрсең? Иә, ол міндетті түрде соны аласың. Өйткені бәрімізде анамыздың, жаңағы әкеміздің атын атамағаны, одан қалды бетіне келмегені, даже деп қояйыншы, тіпті көзін жаңағы алартып күйеуіне қарамағанның өзі бізге мысалға тәрбие болды. Ал қазір ше? Сондықтан да жоқ, өзгерген жоқ. Ол қалай көресің сен үйдегі атанаңды, солай қалыптасады екен. Солай қалыптасады. Бірақ жаңағы айтып отыр ғой, еркек деген айбын деп, иә, айбын. Бірақ сол айбынды бола білу керек өздерде. Жаңағы Бесен ағамыздың бір сөзі бар ғой, сыйлы болу үшін сенде қолыңды соза білуің керек деп. Сол сияқты өзін сыйлата білу керек та еркек, өзін сыйлата білу керек, айбынды болу керек, бір сөзді болу керек, тұғырлы болу керек. Сол кезде әйел ол қанша жерден мойын болсын, басқа болсын, ешқайда бұрылып кете алмайды. Жаңа апайымыздың сөзіне әбден қосылам, еркек адам жоқ жерде әйел бәрібір босап кетесің. Ана еркек адам саған сес болып тұрады, ес болып тұрады. Алайда қазіргі таңда барлығын әйелдер шешіп кеткен жоқ па?
жаңағы ер адамның орнын басып кеткен жоқ па? Енді ондайлар бар шығар, бірақ енді айналып келгенде көрдіңіз ба, қоғам дейміз, заман дейміз қалай болғанын білмеймін. Бұрынғыдай әйелдер үйде отырып баласын бағып, иә, ондай заманның қазір басқаша болып өзгеріп кетті. Ол рас нәрсе. Енді табыс тапқан әйел, балашағасын асыраған әйел, ол міндетті түрде кішкене өзін жоғарылау, өктемдеу, бұл өзін ұстауы әбден мүмкін, ол психология. Соған өзі кетеді, тартып кетеді өзі солай қарай. Иә, дұрыс қой, енді бірақ қараңызшы, барлығына жүгіретін әйелдер, иә, табысты да табады, жаңағы үйдің де шаруасын бітіреді, балаға да тәрбие береді. Бірақ осымен кім кінәлі? Ерлер әлсіз болып кеткен жоқ па? Осы орайда әйелдер жаңағыдай алғы шепке шығып. Енді ол еркектер өздерінен көрсін деп ойлаймын. Әр адам, ер болсын, әйел болсын, өз ісінің маманы, өзіне өзі жауапты. Алла Тағала бәріміз жаратты ғой, қол берді, аяқ берді, көз берді, ай пендем, ен сен арғарай тірлігін жаса деп. Сол тірлігін жасап, өзің еркектік міндетін жасай алмаса, еркектік тұғырындан түсіп кетіп жатса, бұл жерден әйел билік алмағанда қайтеді. Амалсыз барады соған, амалсыз барады, табыс табады, балаларын асырайды. Тіпті жаңағы апайымыз айтқандай, дастарханның басында отырып кіріп шығып жүрсе болды әйтеуір. Осыларға сес болып балаларға дейді, бүкіл шаруашылықты қолға алып дөңгелетеді. Басқа амал жоқ, амалсыздан жасайды деп ойлайым, оны бір еркектің алдына мен бір түсінау деп ойламайтын шығар. Рахмет, ал Жұма бала апа, сіз қалай ойлайсыз осы тұрғыда? Енді бұл тұрғыдан ойлағанда былай ғой, ежелгі тарихтан қауымдық құрылысты есімізге түсіретін болсақ, ер азаматтың тірлігі түзде, сыртта. Олар табыс табады, жаңағы аңға шығады, тамаға келеді, бүкіл ер жеткен ұлы болса өзімен бірге алып жүріп, жаңағы бірін бірі шыңдайды, бірін бірі баптайды, солай күнкөріс солай басталған. Ал үйдегі әйел жаңағының әкеген етін жөндеп, тағам етіп, оның терісін өңдеп, жүнін өңдеп, үй шаруасымен жаңағы тірлігін ары қарай жалғастырған. Енді сол ежелден сонау жақтан келе жатқан дүниенің өзінде еркектің рөлі сыртқы дүние, табыс табу, отбасын асырау, оларға жауапты болу. Алла Тағала жалпы әйел адамды, одан туған балаларды ер азаматқа аманат етіп берген екен. Қазақта аманатқа қиянат жоқ дейді. Сондықтан әр азамат жаңағы өзіне аманат етілген дүниеге өтті үлкен жауапкершілікпен қарау керек. Балаға, әйелге, әйел жаңа айтып отырмыз, әйел табыс табады, әйел жаңағы бар шаруаны орайластырады, ыңғайластырады деп жатырмыз. Амалсыздан барады деп жатырмыз. Енді әйел мысалы мүмкін амалсыздан барама, жоқ өзіне сондай пайдалыспен шұғылданғысы келеме, сонда көп жауапкершілікті өзіне алады. Ол оның табиғи ерекшелігі. Ол табиғи ерекшелігі. Ал енді қарап отырсақ, жаңағы істелініп жатқан іс шаруаның барлығы не үшін, кім үшін сонда? Бәрібір сол отбасының тірлігі, сол отбасындағы балашаға, сол азаматтың қасында көмекші, соған еріп тірлікті бірге атқарушы, сол бір шаңырақтың астында қоғамдасып өмір сүру. Ал енді сіздің жаңағыдай отбасыңызда қалай? Қыз өсіріп отырсыз, ұл өсіріп отырсыз? Біздің отбасымызда келіндеріңіз бар? Менің жұбайым жүргізуші болды. Ол мүлде түздің адамы. Астында машина, қай жаққа жұмсайды, алыс рейс пе, жол сапарлары алыс бола ма, жақын бола ма, ертеңгісін ерте кету керек, түннің бір уағында келеді, машинасы бұзылып қалатыны болады. Енді сондай жағдайда біз жаңағы үйде ауылда болғаннан кейін мал ұстадық, жаңағы бақша септік, тірлігіміз деген жетіп жатыр, өйткені қатардан қалмауымыз керек қой. Түстік өмірің болса кештік мал же дейді. Соның барлығын балалардың кішкентай кезінде өзім атқаруға тура келді, үлгеруге тура келді. Өйткені бір жағынан отбасылық
қажеттілік болса, екінші жағына мен өзім намыс көймін. Сол әлдегім құсап, шуатылып, елдің артында солай жүргенді жаратпайым. Сол намыс көлігімнен налар сүйтіп, бүйтіп кетті деп айтпасын дегенім шығар. Сол тұрмысып, өзім атқарын. Оның кейін Алла Тағаланың берген балалары есейіп жетілді. Солармен бірге қойымыздың кезегін бағамыз, бірлесіп жүріп, малымыздың шөбін саламыз, суын береміз. Кейіннен өздері әжетке жараған уақытта мен тек қана нұсқаушы болдым. Ана малға су берілді ме, жемі уақытымен берілді ме деген сияқты. Бақшада солай. Мысалы, болады енді ауылда тұрғаннан кейін сол ауылдың өзінде жүріп, бақша салмайтын, бір алма ағашын отырғызбаған адамдар да болды. Алма бағымыздан келіп, алмаңыздан алайыншы деп тұратындар болды. Енді қарап отырсаң, енді мен ойлаймын, бұл жерде әр адамның өзінің санасына берсін дейді ғой. Ер болсын, әйел болсын. Әйел болсын, санасына берсін. Негізінен ер адам, біз сонда жаңағы, мен балаларды жұмсаған уақытта не деп айтам, ана мал мөңіреп тұрса, әкен кегенен кейін ренжиді. Анау аш, сосын мөңірейді. Су ішпеген, сосын мөңірейді. Сонда балаларым айтады, біліп қоя ма дейді, біліп қояды. Сонда әкесінің алдында бір сондай бір ыңғайсыздыққа тап келмес үшін жүгіріп жүріп жаңағыны істеуге тура келеді. Енді одан жаман болған жоқ, балаларымның барлығы қазір ұлдар да қыздар да жоғарғы білім алды, жақсы-жақсы қызметте. Жақсы, Жұмабал апа. Солай өсіп. Дәл қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Сөйлей беріңіз, тыңдап отырмыз. Сіз тікелей эфирдесіз. Рахмет. Мен жалпы сұрақ қойсам деп едім. Жақсы, жақсы. Енді еркектерді жақтап отырсыздар ғой, оларды жаңағы үйдегі бір тұлғалы ер азамат ретінде көрсетіп отырсыздар. Бірақ енді нақты әңгіменің жаңағы ашығына келейікші. Анау тоқырау жылдары, иә, ала дорбасын арқалап, үйдің де түздің де шаруасын араласып кеткен кімдер еді? Әрине әйелдер еді, иә. Ол кезде ер азаматтарымыз қайтты, ішіп кетті, немесе үйде жаңағы диванда жатып алып, былайша айтқанда жатыр шер болды, иә. Сонда бұл еркектердің әлсіз болғаны ма, немесе жалпы ұлттық тәрбиеге келген кезде біздің әйел адамдардың еркектерді алдына салып, сенің әкең келеді қазір ұрсады деген сияқты жай ғана әкені тұлға ретінде көрсетіп қойған әйелдердің мықтылығы ма? Кенжеке апай, қалай ойлайсыз? Көрерменнің сұрағына жауап бере кетсеңіз. Енді жаңағы қайта айналып келсек, расымен де айтып жатырмыз ғой, әркім еркек болсын, әйел болсын, өзінің орнын білу керек деп. Жаңағы апайымыз айтқандай, аманатқа қиянат жасалып жүрген рас көп жерде. Мысалға, қыз баланы өсіріп, аманат деп берді, ол әйелді асырау, балаларды асырау, ол ер азаматтың мойнындағы нақты 500%-ке ол тағайындалған іс екені рас. Соны ұмытпаса екен дейміз, расымен әйелдердің қаншама бала шағасын асырап, солай тіпті еркегінен ештеңе сұрамай-ақ, маған анау керек еді, мынау керек еді демей-ақ, соның бәрін жасаған рас, әлде жасап келе жатыр. Сондықтан осындай жатып шер жаңаға айтылған еркектердің құлағына алтын сырға дегім келеді. Ең бастысы сол жауапкершілікті ұмытпаса екен дейміз. Ерінің мойнында қыларқан шірімейді дейді ғой. Сол нәрсені нақты қағида қылып ұстаса, қоғамда, әйелде, отбасыда бәрі мықты болады деп ойлаймын. Дәл қазір, рахмет апай, дәл қазір экранға назар аударсақ, бізде сюжет бар. Әйел адамның өмірдегі орны, отбасы, ошақ қасы. Қазақ халқы нәзік жандарды өмірдің сәні мен салтанаты, ерінің ақылшысы, балаларының тәрбиешісі деп құрметтейді. Отбасының татулығын, береке бірлігін келтіретін әйел екендігіне тарих куә. Еркек үйдің егесі, әйел үйдің шегесі дейді қазақ. Бұдан шығатын қортынды шеге болмаса, үйдің қабырғасы сөгіліп, шаңырағы ортасына түсері хақ.
Әйел үйлесім мен талғам секілді әсем қасиеттерге е. Еркек отбасындағы қажетлікпен қамтамасыз етсе, оны үйлестіру, талғамына қарай әрлеу, жандандыру әйелдің ғана қолынан келеді. Еркек түздің адамы, сондықтан қалай алсақ та, қай жағынан алсақ та, бәрі шаңыраққа шуақ сыйлар әйелдің қолында. Себебі, жақсы әйел жаман еркекті хан қылады, жаман әйел жақсы еркектің басын даң қылады демейме, атам қазақ. Еркек адамның негізгі жалпы психологиясы, ол кәдімгі локомотив сияқты, пойыз сияқты, олар өте бір баяу, бір нәрсені айту үшін, бір нәрсеге шешім қабылдау үшін, ол кісілер, мысалы, локомотив пойыздар бірнеше рет сигнал беріп, бірнеше рет жаңағы белгі беріп барып бұрылады ғой, мысалы, пойыздың өзі. Ал әйел адамдар, олар жеңіл машина сияқты, олар тез шешім қабылдайды, дұрыс емес болсын, дұрыс болсын. Жалпы біздің менталитетте иә. Әйел адам өзінің бір саты ғана төмен тұру керек, 2-3 саты емес. 2-3 саты төмен тұрса, еркек адамда оны менсінбеушілік, оны бағаламаушылық, сондай нәрселер болады. Көбінесе қай кезде әйел доминант болады? Әйел адам басқа бір адамның рөлін алған кезде. Әйел адам бала тәрбиесінде өзі ғана жүрген кезде. Әйел адам жалғыз жанда күйеу бола тұра жалғыз сезінгенде өзін доминант болады. Өйткені өзі бірнеше рөлді атқарып жатқаннан кейін, әрине адам болғаннан кейін адамның психологиясы сондай, мен істедім, менің жалғызбын деген сияқты өзі әлемге айғайлайды. Сюжетті көріп алдық, енді жаңа көрініп тұр ғой. Сюжеттен көрдік, енді еркектің басын төрге де, көрге де сүйрейтін әйел жалпы. Демек, бәрі әйелге байланысты болып тұрма сонда? Білмеймін, мен апай не ойлайды, мен оған келіспеймін негізі. Негізі келіспеймін, өйткені не бір еркектер бар, ол жалғыз әйелі ғана емес. Бауырлары да, туыстары да, ата-аналары да сүйрілінсе де жүрмейтін еркектер болады. Ол әйелдің мына болмысы темірден жаратылған емес қой, әйелде де жүрек бар, әйелде сезім бар, әйел нәзік, соның бәрін сүйреп, барлық қиыншылыққа төзіп, ойбай деп жаңа еркек сонда екен, локомотив екен ол жаңағы, ойланғанша оны сүйреп жүру керек дегенге мен мүлдем келіспеймін. Бала емес қой ол, мысалға е, әйел сияқты еркек, ол да ет пен терден жаралған, оның үстіне еркек дейді, ер азамат дейді. Сондықтан әйелге қарағанда олардың жауапкершілігі 100 есе артық. Мейлінше әйелді сөйлеу керек сияқты. Әйелді сөйлеу керек сияқты. Қорған болып, пана болып, жаңағы олар еркелету керек, жан түсіну керек деп. Мысалы, біздің жанымызды кім түсінеді? Әйелдердің жанын түсініп атқан еркек бар ма мысалға? Енді барлығына топырақ шашпайым, бірақ енді ертең бұл бағдарламаны көргеннен кейін кейбіреулер жаңағы өзіңіз айтқандай бұл бітпейтін дау. Біреу жек көрер, біреу рас ау дер, біреу дұрыс ау дер. Сондықтан бұл әркім өзімнің жеке пікірім. Төрге сүйрейді, көрге сүйрейді деп енді өлгенше бір еркекпен алысуға міндетті емес шығармыз деп ойлаймын. Орын білу керек болды, басқа іштеңе жоқ. Орын біліп, нақты табанды болатын болса, әйел ешқайда бұрылып кетпейді. Оның тек қана сол еркекке қызмет қана жасап отырады ғой біздің өткен әйелдер. Сондай ақылды басына шығып, осы еркекті мен ез қылайынау, жаншиынау, таптайынау, моральдық құқығын таптап тастайынау деп ол әйелдер ойлайды деп ойламаймын өзім. Бірақ соған алып келетін еркектердің өздері. Ал сіздің отбасыңызда қалай? Сіз қалай бала ұлыңызға тәрбие бересіз? Біздің отбасында негізі мына жолдасым балаларға жұмсақтау. Мысалға екі ұлым бар өсіп келе жатқан. Сол жұмсақ болғаны балаларға деген. Енді қызымызға енді ол басқаша, ұлдарға кішкене сәл қаталдау болғанын қалаймын өзімнің. Ол бірақ ол кісі жұмсақ. Жұмсақ, қатал емес. Сондықтан өзіңіз тәрбиелеп отырсыз ба? Өзім тәрбиелеймін. Жоқ, өзі де тәрбиелейді ғой, бірақ енді көбінесе жұмсақ болады. Андай ұлдардың еркектен, әкесінен жаңағыдай қорқып тұрғанын қалаймын өзім. Сосын именіп тұрғанын, сескеніп тұрғанын қалаймын. Сосын жаңағы
папасы ұрысып жатса әкесі, мен араласпаймын, араға түспеймін, дұрыс қой енді, әкелеріңдікі дұрыс қой деп қолдап отырамын. Бірақ кішкене нелеу сияқты, бостау сияқты, бостау сияқты ұлдарға. Ол еркек бала ол жұмсағаннан істегені өзіне жақсы, үйренгені жаңағы өзіне жақсы істеген, маған жақсы дегеннен ол жаман бала болып өспейді. Сондықтан сәл қаталдау болу керек сияқты, сол жағынан айтам өзіне де өте жұмсақ. Демек, әйелдер бәрібір де мықты болып тұр ғой, еркектің мына жерде әлсіздігін көріп отырмыз, иә, Жұма бала апа. Сіз қалай ойлайсыз? Мен енді жаңағы еркек жұмсақтау дегеніне дейді ғой енді. Бұғысының жұбайы енді үнемі үйде, жаңа балалармен қарым-қатынасы сондай үнемі етене араласып тұрады. Біздікі түзде жүретін болғаннан кейін, сол ертеңгісін кетеді, кешке келеді, оған шейін балалармен бірге болам. Менің балаларым кішкене мені онша, қалай айтсам екен, ұната қоймайды. Біріншіден мен мұғаліммін. Мен дүниенің барлығының заңменен жаңағы тәрбиеге байланысты солай өз орнымен болғанын талап етемін. Талапшыл шығармын мүмкін. Но енді анасы болғаннан кейін бәрібір жек көрмейді ғой, бірақ дегенмен де әкелерін көп жақсы көрді менен гөрі. Менің жаңағы қаталдығым көбірек болды ғой деп ойлаймын. Сонда сіздің де отбасыңызда ер адам жұмсақ болып тұр ғой? Жұмсақ болғанда енді үйде көп болмаған шығарсың. Қаталдығы да бар ол кісінің. Қаталдығы болған бір қызығын айтайын. Екі балам, екі ұлым осы бір 12, біреуі 11-12-ге кеп қаған кезі, біреуі 9-10-дағы кезі, екеуі ойнап жүрген кезде әкесі келді. Келді дағы жаңағы әкен келді алдынан шығыңдар деп сөйдеп жүгіріп кетті. Кетіп еді әкесі бірдеңе деп аналарға жаңағыдай бірдеңен айтты. Ана екеуі бір ана сені балдаймыз ғой, шөп ішетін жерде екеуі бірінің артынан бірі жүр әлгі екеуі. Мен мына жақта өзім шаруамды істеп жатырмын. Ана екеуін бақылап қойып отырмын. Бір уақытта ана үлкенінен кішісі сұрайды. Біз не іздеп жүрміз деп сөйлейді. Сөйтсе ана үлкен айтады. Білмеймін дейді. Сосын мен күліп жібердім. Әкесіне айттым. Сенің қаталдығың жөнақ шығар дедім. Бірақ балаға түсіндіріп айтпайсың ба? Ана екеуі босқа жүр. Сен нені сұрадың? Сен бәлені тауып әкел дедің. Олар сенен анық білген жоқ, сенің не қажет екенін. Әйтеуір сенің айбарыңнан ыққанынан айналып жүр, не табу, не іздеп жүргенін білмейді. Деп едім, әкесі де күліп жіберіп, сосын кейін не әкелу керек екенін айтып, аналар тауып алып келді. Соғысып, бәрібір еркектің мейлі аз уақыт болсын үйде, көп уақыт болсын, олар бәрібір ығады, бәрібір сескенеді олардан, бәрібір олардың айтқанын тыңдайды. Ананың жүрегі жұмсақ, еркектің жүрегі қатты, қатты болғанда ол енді жақсы көрмейді емес. Жаңағы тәртіпке мықты еркекше тәрбиелейді ғой. Мен өзім неше жылғы мұғалімдік қызметімде әкесі жоқ, анасы ғана тәрбиелеп отырған балаларменен көп ұшырасып, соларменен қарым-қатынаста болып, солардың тәрбиесіне қатысты болып жүргендіктен байқаймын. Мына әкесі болмаған балалар бәрібір бірдеңеден именіп, жасқанып, жалтақтап тұрады. Сондықтан жаңағы менің айтып отырған отбасында отырып, дастарханның басында отырып ақ, көз қарасыменен былай қарап отырғанның өзінің өте маңызды әсері бар деп отырғаным сол. Ол артында жаңағы мейлі ол жақсы болсын, мейлі жаман болсын, әке тұрғаннан кейін ол орысша айтқанда уверенный, өзіне сенімді отырады ғой. Менің әкем бар. Ертең мен біреуден теперіш көре қалсам, біреуден қысымшылық көре қалсам, әкем барады оған. Ол мүмкін бармайды оның әкесі. Ол ондай адам емес шығар. Бірақ ол баланың көңілінде ол әке, ол айбар, ол барады. Ол баланың жаңағы жақтаушысы болады. Ол сол көкейінде тұрғандықтан ол сенімді, әр істеген ісі батыл, сондай жағдайда жүреді. Ал әкесі жоқ адам, бала бәрібір қорқақтап, жасқанып, әйелдің аты әйел ғой. Кімнің барып сойылын соғып, кімнің сөзін сөйлеген дейді. Міне, сондықтан әке бәрібір қандай жағдайда да айбар. Ал енді айтамыз, жаңа айтып жатыр ғой, сұрақ қоюшы қызым айтып жатыр. Ала дорбаны арқалап, әйелдер жүрді,
отбасын асырады, ақша тапты, сол уақытта еркектер сөйтпеді, бүйтпеді. Неге ол уақытта өзінің бизнесін ашып, дөңгөлентіп, сондай сол титтей нәрсемелен керемет боп кеткен адамдарды білем мен. Сонда сол аладорбаны, әйелінің алып келген аладорбасын әйелі сатып, алғашқы капиталды шығарып, сосын кейін еркегіне көзін жеткізіп, міне осындай болса, тірлік болса, мынандай болады екен деп көзін жеткізіп, содан осы талдықорғанда жүріп жатыр. Қаншама сет дейді ғой, желі магазиндері бар, жаңағы қонақ үйлері бар, керемет болып кетті. Сол енді меніңше жаңағы әйелдің еркектің басын көрге сүйрейтінде, түрге сүйрейтінде әйел деген жерде әйел бәрібір оның логикалық қиялы да, оның ақыл ойы да, тіпті дүниені қабылдауы да, тіпті мына қарсы алдымыздағы затты көруі де әйелдікі аймақты, аумақты, ауқымды. Мына психологтар айтады ғой, шифонердің ішінде ер азамат киімін іздеп, бәріміздің үйімізде ер азаматымыз бар, киімімді ізде, ана пәлен жерде полкада, ана жерде тұр десе, ол көрі ме? Көрмейді. Көрмейді ол. Оны астынан бастап түгел қопарып, жинап қойған дүниенің бәрін құртады. Өйткені ол көрмейді. Олар мынаны былай ғана көреді екен. Мына жақтар көрмейді екен олар. Олардың жаратылысында солай екен. Сол сияқты жаңа аладорбаны арқалап баруға біреудің қабілеті бар, біреудің қабілеті жоқ. Жарайды, қабілеті жоқ, үйде жатқан шығар, бірақ ол қарап жатқан жоқ, ол балаларына қарап жатыр, тамағын жасап қойып жатыр, үйдің тірлігін істеп жатыр, малына қараған шығар, шөп салған шығар, бақшасын салған шығар, ол қарап отырған жоқ. Енді ол тек қана мен ақша тапты, мен ақша ғана бұл жерде маңызды деп айтуға тағы болмайды. Өйткені әр еркектің өзінің ежелден, табиғаттан, Алладан жаратқан жаратылысында сондай ерекшеліктері бар. Ол ерекшелікті әйел адам бақылап, байқап, түсініп, соны дер кезінде намысына тимей, арын таптамай, жаңағы кісілігін жоғалтпай, соны оған жеткізе білу керек, көзін жеткізе білу керек. Көзін жеткізген жағдайда ол еркек бәрібір соны көз жеткізсе істейді. Жақсы, Жұмабал апа, көп-көп рахмет. Дәл қазір сюжет көріп алайық, содан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Алла жаратқан дүниенің тұтқасы еркекте, кілті әйелде, қызығы балада, сыры данада дейді. Иә, еркек оттың, әйел ошақтың иесі, біреуі түздің, біреуі үйдің адамы. Дінімізде отбасындағы барлық жауапкершілік ер адамға жүктелген, сондықтан да оның мәртебесі қашанда жоғары. Құранда еркектерді биік қылып жараттық, әйел еркектермен таласпасын, олар несібесіне қанағат қылсын дейді. Ердің қай жағынан болса да ол бір саты жоғары болғандықтан, және де ол сол барлық іске жауапты болғандықтан, ер азамат барлық істің алдында да, қай уақытта да болса, ол қамқоршы, ол қорғаушы, ол шаңырағын қорғайтын, қамқор болатын, бірінші ол ер азамат. Ол өзінің отбасын қорғаушы. Сондықтан ер барлық уақытта, қандай жағдайда болмасын, ол ердің әйелінің алдында былай да былай ол бір саты дегенмен, бір саты Алла Тағала ерді жоғары қып жаратылғандықтан оның жауапкершілігі үлкендеу. Шаңырағының биік, босағасының берік болып отбасында махаббат пен береке орнағанын қалайтын ақылды әйел өзінің ерінен төмендігін сезініп, айтқанына көніп, бұйырғанын қалтқысыз орындай білу қажет. Күйеуінің сөзін екі етпейтін әйелдің отбасында береке бірлік орнайтыны анық. Ерінен бір саты төмен тұруының мәні осында. Десе де, қазіргі уақытта еркектер істейтін шаруаны әйелдер де жасайды. Қоғамның белді мүшесіне айналып, әр салада жетістікке жетіп отыр. Ел өміріне белсене араласу, отбасы құндылығын, өз жаратылысына жақын міндеттерін ұмытпай ма? Әйел адам барлық уақытта Құранда арижалы қауамун аля ниса деп Құранда аят бар. Барлық уақытта әйел адам өз күйеуіне бойсынуды міндеттеді. Яғни бойсыну деген не бұл жерде? Бойсыну деген бұл өзінің күйеуіне құрмет көрсету. Біріншіден сыйлау, алдынан кесе гүлден өтпеу, әр уақытта әр кезде де күйеуін алдыға шығару, немесе күйеуінен бұрын сөйлемеу. Әйел адам барлық уақытта күйеуіне бағынышты болады, және де шариғатта айтылады ғой, қыз бала ол қашан бой жетіп күйеуге шыққанға дейін оның қамқорлығы және бойсынуы қыз бала ата-анасына болады деген.
қашан ол неке қиып отбасын құрғаннан кейін оның бойсынулуы оның өзінің күйеуіне болады деген. Әйелдің бақыты, бақыттың кілті ол далада емес, ол бақыттың кілті өзінің күйеуінде екен. Яғни күйеуіне бойсынған дейді. Яғни сол күйеуі әйеліне разы болған әйел, демек дүниедегі ең бақытты әйел болып саналады шариғатта. Ер адам қашанда үйдің басшысы, отағасын басты адам деп білген отанасының дәрежесі әрдайым биіктей түседі. Бұл ер мен әйел арасындағы байланысты бұзбай, берік отбасының қалыптасуына әкеледі. Дәл қазір біздің студиямызға хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Алло, сәлеметсіздер ме? Сәлематсіз ба? Айта беріңіз, сұрағыңыз бар ма? Мынау бағаны бері көріп отырмын, еркектерге байланысты. Біраз еркектердің кішкене намысына тиіп отырсыздар ма деп ойланып қалдым өзім енді. Көп нәрсені әйелдер басқарады, әйелдер кешегі қиыншылық кезде бізді аман алып қалды, әйелдер сөйтіп жатсыздар ғой. Ол жаңағы тақырыптың өзі еркек бас әйел мойын деп тұр ғой. Бұл енді жаңа Жұмабай апа жақсы айтты, бұл негізі кейіннен шыққан сөз, бір гендерлік саясаттың тақырыбында шыққан дүние ау деймін. Мен мында Қабдеш ағамыздың бір сөзін айтқым келіп отыр да, Қабдеш жазушы ағамыздың. Сол кісі айтады, біз әйелдерге теңдік әпереміз деп жүріп, әйелдерді еркектердің деңгейіне дейін түсіріп алдық дейді. Қараңыз, бұрынғы кезде әйелдер жоғары еді, еркектен биік еді, құрметтейтін едік, оларға ән арнайтын едік. Қарасаңыз, бүкіл соғыстардың астарында сол әйел бір мәселесі тұрады да жаңағы. Сонда бүгінгі күні біз әйелдер бәрін істейді, бәрін бітіреді деп жаңа еркектердің жұмысын кеше кеңес үкіметі кезінде теңестіріп, соның алдыға шығарып қойдық та. Содан біз не ұттық? Содан біз қандай ұрпақ тәрбиелеп жатырмыз, қандай өнеге өрісіп жатырмыз, бұрын ұлттық тәрбиемізден айырылып қалған жоқпыз ба? Осылай кете берсек біз қалай боламыз? Ертеңгі күні әйелдерді бәрін әйелдер билейді деп сосын кейін қазір мына шетелде бар ғой жаңағы әйелдердің барлығы әйел мен әйел үйленіп, еркек пен еркек үйленіп, сондай деңгейге кетіп қалмаймыз ба деген сұрақ туындайды да жаңа. Рахмет. Көрермен, рахмет сұрағыңызға. Жауап бере кетсеңіздер. Енді жаңағы басында айтып өттім ғой, ер азаматтар енді әлбетте бұндай сөздерге намыстануы әбден мүмкін. Мен тағы да айтам, көпке топырақ шашып отырған жоқпын, бірақ ел болғасын, көпшілік болғасын, бұндай мәселе ол бар екен рас. Енді жаңа хабарласқан көрерменіміз әлбетте өзін сондай жауапкершілікті сезінетін азамат шығар. Я болмаса осындай жаңағы өзін жерге тастап, аяқ асты қылып жүрген еркектерге қарын ашып, намысы келетін азаматтың бірі шығар. Сондықтан әрине бұл кісінің ренжейтінің жөні бар деп ойлаймын. Бірақ десек те, айналып келген кезде ер азамат деген сес болу керек. Сес болу керек. Мысалға бір үйір байталды айғыр басқарады ғой, бір айғыр басқарады. Ол жерде қаншама бар бір үйірде. Ал үйдегі бір әйелін басқара алмай отырған еркек, ол білмеймін еті қайтып тоқал алады, қайтып үш әйел алады, қайтып төрт әйел алады. Расымен бұл шындығы сол. Сондықтан еркектер өздерінің намыстарын жерге түсірмесе екен дейміз, таптатпаса екен дейміз, соған лайықты болса екен дейміз. Әлбетте соған лайықты болғаннан кейін сен де ол азаматтан асып кете алмайсың. Айналып келгенде әлбетте бағынасың, аяғын жууға дейін барасың. Әлдилейсің, еркелетесің, алдынан жүгіріп шығасың. А егер оған лайықты болмайтын еркектер болса, қалай оған қызмет жасайсың? Жаңағыдай сүйрейсің, енді әйелдер ақымақ емес, әрі сүйрейді, бері сүйрейді. Сүйрегенге жаңа жетектеген тазы алмайды дейді ғой, жетектегенде не еді? Түлкі алмайды. Түлкі алмайды, тазы түлкі алмайды деген сияқты ол. Қанша жетектегенмен санасында болмаса, оның жауапкершілігі болмаса, ол жетектегеннен бола қоймайды ау. Сондықтан ер азаматтар жаңағы мен айтып жатыр, менің намысыма тиіп жатыр деп қабылдамасын, бірақ осы қоғамда сондай нәрсенің бар екенін біліп, солай қабылдаса, көпше қабылдаса, объективті түрде. Сол кезде дұрыстау болар еді, қиналып ренжімесе тиіп. Ал қазіргі қоғамда жалпы қандай еркектер көп? Әлсіз ба, жоқ әлде жаңағыдай?
өзінің тәртібімен, өзінің несімен мұқтап ұстап отыратын еркектер көп пе? Жұма бала ба, қалай? Енді, мен енді қоғамның бір мүшесі ретінде осы қоғамдағы адамдардың қатынасы қоғамға деген бір-бірімен қарым-қатынасы мені ойландырады. Өзімде бала-шағаларым бар, өсіп келеатқан немерелерім бар. Соған қарап отырғанда өзім ойлаймын, ер-азаматтар бар мықты-мықты. Мықты-мықты ер-азаматтар бар. Жақсы өздерінің істерін біліп, алға сүйреп, отбасын кәдімгі деңгейде ұстап отырған ер-азаматтар бар. Жаңағы аладорбаға тағы да келе береміз. Аладорбаны сүйретіп, шында да әйел адамдар кезінде мына дүниенің барлығы алай-түлей болып кеткен уақытта жаңағы тіршілік қамына кірісіп, талай тауқыметті атқарды десек те, жаңағы еркектер оны дұрыс қабылдады ма, қабылдамады ма, енді оны өздері сол уақыттағы замандағы еркектер біліп жатыр. Бірақ Алла Тағаланың жаратқанында әйел жаңағы еркекке аманат дегеннің өзінде пайғамбардың хадистерінде жазылған екен. Әйел адам табыс табады. Ол мың табуы мүмкін, миллион табуы, жақсы, көп табуы мүмкін, аз табуы мүмкін. Бірақ әйел адамның тапқан табысын ер адам оның отбасындағы қаржыға қоспайды. Әйел өз үшін табады. Бірақ қазір керісінше олай емес отырмыз қазір. Жоқ, соны айтайын деп отырмын. Ол қосылмау керек. Оны әйел өзінің қажетіне жұмсайды. Алатын дүниелері бар, баратын жерлері бар. Ол қайда деп оны сұрамайды екен. Қосқысы келсе әйел қосады. Жаңа бюджетке қосқысы келмесе қоспайды. Міне бұл жағынан алған уақытта ер азаматтар жаңағы кейбіреулері енді төсіліп қалды ғой сол уақытта. Анау тапты, тапқан дүние ортақ деп есептеді. Енді сол кезде мүмкін ол ортақта болған шығар. Бірақ, содан бастап сонда ауысып отыр ма қазір? Содан бастап ауысқанда бұл жерде де әйелдің кішкене қалай деп айтсам болады. Өктемдігі, мен табыс таптым, мен сүйтіп жатқан уақытта бұл неге бүйтпейді, мен сүйткенде ол сүйту керек еді деген сияқты ер азаматтың намысына тиетін, соның бір еркектігін аяққа түсіретіндей, төмендетіп тастайтындай, сондай мінез көрсететіндей әйелдеріміз болды ғой. Болды ғой ондай әйелді. Мен өзім көрдім сондай әйелдерді. Осы тепсініп сөйлеп, ол ана үйдегі сөйтіп, ол бүйтіп дегендер болды. Қарап отырсаң, қоғамның да бұл жерде кемшілігі бар. Негізінен қазақ айтқан әйел 40 жанды деп. Бір жаны жоғалса, 39 қалады. Ол 40 жанды, ол төзім, ол неден шыққан? Ол төзімді, ол барлығына көнетін, барлығын сезіп білетін сондай ерекше жаратылған жан. Еркектікі бір орам, бір байлам. Олар морт сынып кетеді. Жаңағының амалын таппайды кейде. Бір көбіне еркектерді мен өзім осы жасымдағы кездестіргенде еркектердің көпшілігінің мінезінде бір бала мінез бар. Бірден айтсаң сене салатын, бірден айтсаң сынып кететін, бірден айтсаң тіксініп қалатын бір мінездері бар. Осындай кезде әйелдер еркектерді қадағалап. Сол кезде әйелдер бұл жерде басқаша бір ықпалға кірісу керек, ақылға, амалға салу керек. Алдауға да болмайды. Ол алдайтын, бүгін алдайсың, ертең алдайсың, сосын сен өтірікші боласың ғой. Ол алдағаныңды бір күн болмаса, бір күн оның да санасы бар, сезімі бар, түсінеді ғой, мынау мен ылғи алдап сөйтеді, бүйтеді. Біреулер айтып жатады, ой, алдай салмайсыңдар ма, оны сөйте салмайсыңдар ма, ол дұрыс емес, алдама. Сен шындықты айта отырып, сол өмірдегі болып жатқан дүниеге көзін жеткіз. Көзін жеткеннен кейін еркек өзіде. Рахмет Жұмабала апа. Қазір сәл ғана жарнамадан кейін жалғастыратын боламыз. Ал қазір жарнама.
жаңа хабарымызға қайтып, ой, жаңағы тақырымызға қайтып оралсақ, Кенжеке апай, жалпы әйел адамның табысы берекелі емес пе? Жоқ әлде қазір тауып жатқан әйелдер ғой табысты, я? Көбіне. Көбіне, я. Көбіне енді жаңағы тағы да қайтайын алып келіп, ер азаматтар ренжейді. Неге? Ол ренжейтін азаматтар кімдер? Сол табысты тауып жүргендер. Семьясын асырап жүргендер, бұл категорияға жатпайтын еркектер міндетті түрде ренжейді бұндай пікірлерге. Ал енді ішің бісін әлуай деп жатқан еркектер болса, олар енді намысы білсін, оянар мүмкін бұндай. Бұл енді мысалды келтірсек, жан жағымызда көп деп кездеседі. Ол 40 жаны бар әйелдің деп жаңа айтып жатысы ғой, жан керек қой әйелге де. Қашанғы жыл, оның еркектер ойлап шығарған шығар деп ойлаймын. Қырық жаны бар деп, бәрін сүйрелеп, сөйтіп, ауру болады, қойш балашаға дейді, қойш күйеуім дейді, анау дейді, мынау дейді. Өзін құрбандыққа шалатын әйелдер көп бұл өмірде. Жаңағы ол суицид деген мағынада емес, емделмейді, ауруға шалдыға тағы басқасы болады. Сөйтіп, өмірдің ешқандай да рахатын көрмей, жаңағы терлеп, тепшіп, асырап, өсірген түнде сменада жүріп, ана полды жуып, жаңағы подъездің 5-6 жұмыс істеп өсірген балалардың қызығын да көрмейді, рахатын да көрмей, келін де сүймей, немере де сүймей кетіп атқан аналарымыз қаншама. Сондықтан да 40 жан емес, сол қолға түскен гүлді әлделеп, аялап, жаңағы нервтағы талшықтарын өлтіріп алмай, аялап ұстаса, әйел адам сол аялағанды еркекке 10 есе қылып қайтаратыны ол әбден сөйлейді. Міндетті түрде қайтарады. Соны білсекен дейміз, басқа ешқандай мәселе қиында емес. Айналып келгенде өз жөнін білсе дейсің. Енді жаңағы бір қаттырақ көбірек бір осы мысалдарды келтіріп айтқын келет, бірақ айналып келген кезде мұна ел отырып алып, ой бой кеше еркектерді жерден алып, жерге салып демесін деп, шыны керек этика сақтап отырған түрім. Рахмет, Кенжеке апай. Бірақ жалпы статистика бойынша ер адамдар, әйел адамдар ұзақ өмір сүреді ер адамдардан қарағанда, иә? Соның қаншалықты? Кім білсін енді оны, есептеп отырған адам өтірік ұрасын, кім білсін. Бірақ енді шынында да бұл жағдайда мен айтар едім, әйел адамдардың ұзағырақ өмір сүретіні оның жаңа қырық жанының барлығынан емес, көп жағдайда әйел отбасында ошақтың ұйтқысы дейді ғой. Сол төзімділігі, бір сөзді естісе бір сөзді естімей, отбасының жаңағы бірлігін сақтап, ер азаматты жаңағы беделін түсірмей, сол ықпалдасып өмір сүру барысында сөйтіп отырып, өзінің де жүйке жүйесін қайрап қатайтады деп ойлаймын. Бірақ беделін түсірмейік деп жатырмыз, иә? Қазіргі кезде мынандай отбасылар бар. Баласы бір нәрсе сұрап жатса, не болмаса, бір жерге бару керек болса, мамасына келеді, анасына келеді, иә? Мама, мен бір жерге баруым керек еді деп. Сол кезде әкеңнен сұраған деп айтпайды қазіргі кезде. Енді бұрындары болған шығар, ал қазір көбінесе әкең сөйлемесін, мен өзім шешем, бар, әкеңе айтпай қояқ деген пікірлер енді бар ғой, жоқ емес. Бар ғой, иә. Бұндай әйелдер? Ол дұрыс емес. Тіпті қандай жағдайда болмасын, тіпті баланың көкейіне әкесі туралы дұрыс пікір ұялату үшін де әкеңді тыңда. Әкеңнен барып сұран. Әкең рұқсат етті ме? Дегізу керек. Әкесі рұқсат етпесе де, оны жаңа әкесі бір ретінде рұқсат етпей жіберуі мүмкін. Бала екінші ретінде тағы да сұрауы мүмкін. Ол бала оған кейін барғысы келеді, оның алғысы келеді. Сондай жағдайда бала жоқ жерде әкесіне түсіндіріп, оның жағдайы былай еді, жапсары былай еді деп өзінің жөнін түсіндіретін болса, ол адам ғой, түсінеді. Түсінгеннен кейін тағы да бір сұрап көрсеші әкеңнен. Мүмкін райынан қайтқан шығар, дегізіп оны жаңағы баланың талабын, тілегін орындатуға болады. Әке де оны түсінеді, неге түсінбесін? Мен негізінен алған уақытта шынында да ер адам бәрібір
өзінің биіктігін отбасында сезіну керек. Бәрі бір сонда айналып кегенде, әкенің беделін көтеру, әйелге байланысы болыпты. Әйелге байланысты. Мен бір көп жағдайда ойыма түсет жасырақ кезімде осы бір оқушының анасы менен әңгімелесуге тура келді. Күйеуі арақшы еді, өзі кішкене талма ауруы бар. Сосын жаңағы балалары енді жас, сабаққа бір күні келеді, бір күні келмейді, оғысының баласы көп. Сосын шақырам мектепке келмейді. Сон кездескенде айтам ғой, бәленшеке, сіз неге келмейсіз, неге сіз балаңыздың несіне қатыспайсыз. Енді бәленшеке аға үйде ғой, неге келіп олғысы көріп, сөйлесіп кетпейден, сіз кешкешен жұмыстасыз. Дейім ғой, ана кісі үйде жұмыс істемейді. Не су, бақшасын суғарып атқанын көрмейім, әйтеуір кесе өзі бақшасын суғарып жүреді, бізге кішкене жақынырақ тұрды. Сонда мен жастығым ғой енді, ол кезде мен білмеймін, ол не деген сұмдық махаббат, ол барлығы солай болу керек, бұлай болу керектің уақыты мен едім. Неге тұрасыз онда? Неге керек бұны? Не керек ол ер азамат сізге? Осыншама баланы неге тудыңыз одан? Бір рахатын көрмедіңіз? Неге сөйтесіз? Жібермейсіз ба деймін ғой енді. Балаларыңыз алды, есейіп қалды, жібермейсіз ба? Керек емес. Жүкеңізді құртып деп сөйдегенді. Жоқ, сен жассың, қателесесің деді маған. Біріншіден деді, ол кісі үйде жүрген уақытта, менің қасымда жүрген уақытта, ешкім келіп менің тереземді қақпайды. Үйінде бұның азаматы бар деп есептейді. Екінші, бұл кісі үйде мейлі ішіп жатсын, мейлі ұйықтап жатсын. Бұл кісі үйде жатқан уақытта мен аулаға барып, ана жақты қараңғыда шығып қарайым. Өйткені мен білемін, үйде менің азаматым бар, бейсауат адамдар келмейді, жасқанады одан. Үшіншіден мен ана 11 баланың алдында оның әкесі үшін жауаптымын. Оның талма ауруы бар. Ертең менің жырақ кетіп қалып бір жерде өліп қалса, сен мама дұрыс қарамай біздің әкемізді. Ол әкелерін ол бәрібір жақсы көреді. Қандай жағдайда оның әкесі бәрібір жақсы көреді. Сондықтан мама, сіздікі дұрыс емес, әкемізді сөйтіп өлгеніне ықпал еттің, сіздің кесіріңізден өлді сол жерге барып деген, маған оның керегі не дейді? Маған, мен енді менің маңдайыма жазғаны, тағдырыма салғаны, бірақ енді жәбірлеп, мен ұрып соғып жатқан жоқ, өзімен өзі. Бұл жерде жаңағы кісінің ақылдылығы. Ақылдылығы. Сол менің өмірімде өмір бойы сақталып қалды шындығында. Сол сізге сабақ болды. Сабақ болғаннан да бұрын қарап отырсаң, үңілсең, рас қой енді. Рас. Қандай жағдай болмасын, ер адамын қандай болмасын, бәрібір де әйел ақылдылығы мен оны өзіне. Тіпті жайшылықта жиын тойға барған уақытта, жеке басты әйел барған жерде, ана қалған жолдастарымен барған әйелдер саған дұрыс көзімен қарамайды. Өйткені әрқайсының көкейінде қызғаныш отырады. Анау жеке басты әйел. Күйеулерің қызғанады ғой енді. Ал сен өзіңнің жұбайыңмен баратын болсаң, өзіңмен өзіңсің. Сондықтан бәрібір еркектің ролі бұл жерде биік. Жақсы, енді хабарымызды қорытындыласақ, Кенжеке апай, өзіңіз бір ауыз сөзбен қорытындыласаңыз. Жаңағы айналып келгенде қанша нәрсені көреміз ғой өмірде, естиміз, иә, өзіміздің таныстарымыздың ішінде де бар, анасын өмір бойы әкесі жаңағыдай ішімдікке салынып ұрғаннан кейін анасының калека болып қалғанын да көрдік, мүгедек болып жаңағы бетінің нервтарына салқын тиіп жаңағы бір қате тиген ғой енді бір төбелестің кезінде. Ана кісінің жаңағы көзінің көрмей қалғаны, бетінің тартылып қисайып кеткені, сондайға дейін жеткізіп жүре беру енді ол сүйреді екенмін деп, ойбай мынау еркек екен деп өзін соншама қорлатып, жер қылып жүре бергенде дұрыс емес деп ойлаймын. Оның барлығы сіз айтқандай сез, еркек міндетті түрде сез, еркектің жанында қандай болсын сен, бойы мынандай еркек еріп жүрсің ба сен, арық қортық етіп жүрсің ба, білмеймін енді әдемісін еріп жүрсің ба, бірақ еркек болғаннан кейін жаныңда қалқайып жүргеннің өзі әйел үшін сес екені ол енді. Жақсы, рахмет. Рас нәрсе. Жұмабал апа, өзіңіз. Енді ер азамат елге қарап ер азамат болады. Ел ер азаматқа қарап марқайып көркейеді. Ал жалпы отан отбасынан басталады дейтін болсақ, отбасының тірегі. Рахмет, Жұмабал апа. Ер азамат. Бүгін студиямызға келіп осылай әдемі әңгімелеріңізге көп-көп рахмет айтамыз. Біз хабарымызды аяқтайық.
Айел болмысы башшылық не қаттылыққа емес, керісінше мейірімділікке толы болу керек. Ал еркектердің болмысы дөрекілік пен қатыгездікке емес, жауапкершілікке толы болған абзал. Осымен біздің хабарымыз аяқталды. Ертең дәл осы уақытта күйеуіңіз сабай ма деген тақырыпты әңгімелесетін боламыз. Ал қазір мен сіздермен қоштасамын. Сау болыңыздар.